Бүгін қыстын соңғы күні. Қытымыр қыстан аман шығып, Алтай қаһарлы қыстан кейін өңірге жайма шуақ көктем қашан келмек? Бұл туралы келесі сюжетте. Синоптиктердің болжамы бойынша наурыз айында орташа ауа температурасы -5-8-ге дейін болады деп күтілуде. Бұл жылдың осы уақыты үшін қалыпты жағдай, бірақ жауын шашын мөлшері көп болады деп күтілуде. Можно сказать, что весь наурыз айында ауа райы тұрақсыз, құбылмалы, жауын шашынды болмақ, кейбір күндері күн жылынып, күрт суытады деп болжануда. Сондай-ақ алдағы 4 күнде ауа райының тұрақсыздығына байланысты Баянауыл мен Екібастұздан бөлек басқа барлық ауданда жауын шашын болады деп күтілуде. Ближайшие 4 дня из-за неустойчивого характера погоды. Алдағы аптада атлантикалық циклонның әсерінен ауа райын тұрақсыз сипаты сақталады. Түнде температура -5, аптаның ортасынан бастап қайтадан -13-ке дейін төмендейді деп күтілуде. Демалыс күндері облыстың солтүстігінде 17 градусқа дейін аяз болмақ. Жел күшейіп, жауған қардың соңы көктайғаққа келіп соқпақ. Әйгерім Тоқпанқызы, Валентина Диденко, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.